Тараздың бір жігіті. Тағы бір кісіні тәубесіне келтірдік. Ой, ол кез карантиннің кезі. 2021, карантин бітіп жатқан кез. Біз коттеджде тұрамыз. Ішіміз пысады ғой күнде, барлығы біздің үй жақта, короче, шашлик пісіреміз, өйтеміз, бүйтеміз. Ана біздің күнде бір бірімізді салып, біреулер келіп жатса, видеоға салып, күтіп алып, шашлик пісіріп жібергенімізді көрген ғой, қызыққан ғой Тараздың бір жігіті. Сөйтіп сол кісі звондайды: «Мен тойдан шығып жатыр едім. Ей, родной, прямой біздің үйге келсейші, давай». Үй жаққа келеді да, костюм шалбармен үйге кіреді. Қасында музыкант бар екен. Біз дастархан, уже тамақ дайындап жатырық үйден. Біз айтамыз: «Не істей қойсайшы, киіміңді ауыстырып алсай үйден», — деп. «Жоқ, мен машинада ауыстыра саламын», — деді и шығып кетті. Сонымен отырып, ей дейміз ғой, мынау шанс қой, мынау шанс, анау киініп жатыр, мынаны пайдалану керек. Резко мынандай лестница бар, лестницаға резко GoPro қойып қоямыз ғой үйде. Сосын баукалар бар, бәрі бар. Сосын атын айтпай ақ қояйын, бір ортада араласып жүрген қыз бар. Сөйтіп отырамыз, барлығына рөлдерін айтып қоямыз: сен бүйтесің, мына жерде сөйтесің, сен сөйтесің, сөйтесің. Сөйткен кезде, біз бүйткен кезде сен Сендер бүйтесің. жыны бар екенсің. Үйге келді, отырды, дастархан жайдық, анда мындай тамақ бердік та, ат тұрдық та, «Өнерлі үйге қош келдіңіз» дедік қой, короче. «Ендеше, қарсы алыңыз, арнайы сіздің келуіңіздің байланыста Құрметіне. алдыңызда биші Баука», — дедік. Баука киініп алғанда келеді, кәдімгідей 3 минут билеп тастайды ғой. Вандамкасы бар, вандамкасы бар. Ең соңында вандамканы ашады да: «Come on, come on, come on, come on», — дейді. Бәріміз ақша саламыз ғой да. Ана қыз қайта қайта келіп, бүйтіп тамақ дайындап беріп жүр, короче, шайымызды ауыстырып, бірдеңені ауыстырып, сөйтіп сөйтіп. «Че там, не жаңалық?» Бірдеңе, GoPro қосылды. Ана қыз келді да: «Че там, Жандос, қайсысы керек бірінші?» — деді ғой қыз. Е, біз бүйтіп резко бүйтіп қарадық та: «Пәленше, сіз ғой енді да?» — дейді. «Ай, менде уақыт жоқ, білесің ғой, өзі бір сағатқа деп шақырдың, Жандос, бірдеңе бірдеңе, мен төбеде күтемін», — деді да, бірдеңе бірдеңе, «Жуынып келсін», — деп кетіп қалды. Анау әлі отыр бүйтіп, бүйтіп сендер. Жуынып келсін деп И кетті. Қабдол резко деді да, бүйтіп күліп қойғысы келді да, бұрылды да, бүйтіп сүлгі тұрады ғой, ванная сүлгі тұрады ғой, сүлгіні әкелді да, мойнына жіберді, короче, «Сен барып жуынып шық», — деп. Сендер өзі былай күтеді деп ойламадым мен, осылай қылып араласамыз ба деп. Жігіттер орнынан тұрып: «Болды, брат, кіріп шық енді», — бірдеңе. Ана төбеден «Болша» дейді ғой. Кетті. И лестницаға бір қадам, екі қадам, үшінші қадамда лестницаның несінде GoPro тұр ғой, соны көрді де, ах кетті ғой. Артына қарады, біз ішіміз ұстап жерде жатып, төбеден толпа түседі ғой деп бар ғой, бәрі ойнап жүрген қыз ғой, күліп мал болып жатыр еді ғой. «А, бұның үмітін қара», — дейді.